Başınızға сәлем. Енді бүгінгі контесттің алғашқы үш есебін талқылайтын боламыз. Мында бірінші есептің берілуі бойынша бізге берілген массивті өсу ретімен жазу керек. Яғни бізде 1-1-1 болса, онда мынаны 1-ді көбейту керекпіз, 2-ге, ал мынаны 3-ке ауысу керекпіз. Яғни бұл жерде біз қазір мында сызып көрсетейін. Yani bize masif bir olsa onu bu üretimin biz bir iki üç deyip yazamız. Bu yerde ikinci elementke biz plus bir kostuk. Üçüncü elementke plus iki kostuk. Yani bizim kostuğun barlık sanımız üç. Al ikinci misalda bir, beş, iki, tört. Biz 2, 4, 1. Bu yerde bunu ösü üretimde düşün. Birinci element 1 bot, ikinci element 3. Al, üçüncü elementimiz 2'ye tem. Yani ana yerde 5'ten mümkün minimal element o bizde 6 bot. Dengen kelesi 4. Yani ana yerde 7 bot. Al kelesi 1. Onda 8 bot. Qarap otsak, üçüncü elementke biz plus 4 kıldık. Al, törtüncü elementke yani 4'te 7'ye ağıstırganda plus 3 kıldık. Al son elementi biz ağıstırgan kese oğan plus 7 ağıstık. Yani narın kosunsa 14. Yani 4, 3, 7. 14. Yine bunu bu kodun karapayım da jısık kod. Birinci biz result degen aynı malını koyamız. Одан кейін яғни мен жерде қарағанымыздай яғни екінші элементтен бастап тексеріп отырамыз, яғни алдыңғы элементтен кіші ма үлкен ба, соны тексеріп отырамыз. Бұл жерде бір шарт береміз, яғни біздің қазіргі элементіміз оның алдыңғы элементтен кіші немесе тең болса. Яғни мына жағдайда 5 бізде бірден кіші ма тең ба, яғни мына жерде ол үлкен ба кіші ма тең ба. Ал 5 мына жерде бірден үлкен болғандықтан мұнда біз ешқандай әрекет жасамаймыз және келесіне өтеміз. Мына жерде 2 5, яғни 2 5-тен кіші, мұнда 2-нің орнына біз 6-ны қоямыз. Мен солай кете береміз. Яғни мына жерде 3-сінде 4 пен 6-ны салыстырамыз, мына жерге 4-тің орнына 7-ні қоямыз. 7 мен 1-ді салыстырамыз, 1-дің орнына 8 қоямыз. Яғни мына жерде олардың айырмашылықтары 4, 3, 7 ғой, барды. Біздің жаңағы құрған резалт деген айнымалыға қосып отырамыз. Яғни егер бұл кіші болса, онда біз яғни екеуінің айырмасын алып оған бірді қосайық. Және де яғни мына жерде біз мына екінің орнына 6 ауыстырдық қой, сол әрекетті жаздым мында. Яғни бұны былай тексеріп көрейік. Result деп емес, мында мен массив жазайын. Яғни қарап отырсақ, бізде 1, 2, 1 болды. Яғни басында 1, 1 болған. Одан кейін біз екінші элементті 2-ге өзгерттік. Үшінші элементті 3-ке өзгерттік. Қазір мен басқа тест кейс жазып қойын. Екінші тест кейсімізді. Бұл жерде екінші элементіміз 5-ке тең, оны тескен жоқпыз. Ал үшінші элементіміз 2, 2-нің орнына 5 плюс 1, 6-ны қоямыз. Яғни одан кейін келесі элемент 4-тің орнына 7-ні қоямыз, ол 1-тің орнына 8-ді қоямыз. Және біз әр қойған санымызды мына жерде мына рез деген айнымалыға қосып отырамыз.
Яғни, тағы да түсінікті болу үшін мен бұлай жазайын. Мына айнымалының сап деп жазайын да. Саптың бөлімін жазып қояйын. Яғни қараңыздар, мына жерде біз үшінші элементті алтыға ауыстырған кезде біз оның айырмашылығы 4, яғни үшінші элементке 4 қостық. Ал 4-ші элементке 3 қостық, соңғы элементке 7 қостық. Яғни осы қосылған элементтердің бәрін мына саптың айнымалына соңғы бір ірі алтыға қосып шықтық. Секундтер. О, 700% өтеді екен. Мықты, мықты. Енді келесі есепті мынаның қалай өлшетейін. Келесі есебімізде бізде бірнеше нүкте берілген. Енді не графикте және де бірнеше мынандай не көреді, яғни сұраныстар беріледі. Бізде мынандай нүктелер берілген, ал сұраныстарда мынау бірінші екеуі біздің шеңбердің центрі, ал ар деген соның несі радиусы. Яғни біз осы шеңбердің мына нүктелердің ішінен қанша нүктесі осының ішінде жататынын есептеуіміз керек. Я пейнт жазып көрсетейін. Міне бізде мынандай координата бар. Координатада мынандай бірнеше нүкте болады және бізге бірнеше шеңбер беріледі. Тағы бірінші шеңбер мынау болса, онда бұнда бір нүкте бар деген сөз бұл шеңбердің ішінде. Екінші шеңбер мынандай болса, онда оның ішінде екі нүкте бар. Үшінші шеңберіміз мынандай болса, онда оның ішінде үш нүкте бар деген сөз. Және бұл жерде бізде мына графикті онсыз да беріп сызылып қойған. Яғни бұл жерден не бірде үш дегеніміз мына нүкте. Үште үш дегеніміз мына келесі нүкте, бесте үш дегеніміз мына нүкте, екіде екі деген мына нүкте, яғни осы төрт нүкте сызылған. Және де одан кейін бізде үш шеңбер берілген. Яғни бірінші шеңберіміз мынау 2 3 1 деген, ол бізде жасыл шеңбер, ал екінші шеңбер ол бізде қызыл шеңбер, ал үшіншісі көк шеңбер. Яғни қарап отырсақ, бірінші жасыл шеңберде бізде, яғни бойында немесе ішінде үш нүкте кіріп тұр. Оқушының жауабы 3 болады бірінші шеңберде. Ал екінші шеңберде бізде 2 нүкте берілген, яғни жауабы 2-ге тең. Ал үшінші шеңбер бізде көк, онда да 2 нүкте берілген. Яғни бұны шығарудың жолы мындай. Бізде шеңбердің центрі берілген және де мына нүкте арасында, яғни осы нүкте мына шеңбердің ішінде жататын жатпайтынын біз былай біле аламыз. Бізге осы шеңбердің радиусы берілген. Яғни мына жердегі үшінші массивтің үшінші элементі ол бізде шеңбердің радиусы. Яғни есептің берілімі жазылған жоғары жағында мына үшіншісі радиус деп. Сол үшін радиус берілген және мына нүкте мен осы центр арасындағы біз арақашықтықты табамыз. Яғни біз білетіндей мынау x пен y болса, мынау i мен j болса координатасы. Бұның формуласы бізде былай: x-тен i-ді аламыз және де y-тен j-ді алып солардың квадраттарын қосамыз да бұны түгір астына аламыз. Яғни математикада қарапайым формула мына нүкте мен шеңбердің арасындағы арақашықтықты аламыз. Одан кейін егер ол арақашықтықпен осы радиусты салыстырамыз, егер ол радиустан кіші немесе тең болса, онда мына нүкте біздің шеңбердің ішінде деген сөз. Ал егер мына жерде екінші нүктені алайын, осы екеуінің арасындағы арақашықтықты есептесек, ол бір д екі дейік. Д екіні шығарамыз, бірақ д екі бізде радиустан үлкен болып тұр. Яғни бұл бізде шеңбердің ішінде емес, мына нүкте, осы берілген шеңбердің ішінде. Яғни біз осы логиканы жазу керекпіз. Оны жазу үшін
Алдымен өзіміздің жауап шығаратын массивімізді құрып қоямыз. Ол массив басында нөлге тең болады. Одан кейін біз яғни мына әр шеңберді қарап шығамыз, яғни бірінші шеңберге кіреміз, одан екінші, үшінші шеңберге кіреміз. Яғни Python-да бұны былай жасақ болады. Яғни әр шеңбердің элементтерін қысқаша осылай жаза аламыз. Мына сіздерге тексеріп көрсетейін. Яғни міне 2, 3, 1, 4, 3, 1, 1, 1, 2. Яғни бұларды алып алдық, әр элемент. Енді осы бойынша біз бүкіл нүктерді тексеріп шығамыз. Әр нүктені осы шеңбердің ішінде ма дегенде. Енді әр нүктенің элементтерінде біз былай екі сүйіріп кеп былай ала аламыз. Енді біз жаңағы мына графикаға берілгенде осы нүкте мен радиустың арасындағы арақашықтықты есептейтін форманы жазайық. Формуланы жасаймыз. 2 дәрежесі қосылған. Және осы шыққан мәнді біз неге тұрасын алып өріппіз. Тұрасын немесе 0.15 дәрежеде аламыз. Яғни осыны шығарғаннан кейін біз бұны өзіміздің шеңбердің радиусымен салыстырамыз. Яғни салыстырғанда біз егер ол ішінде болса, онда оны біз бір айнымалыға қосып отыру керекпіз. Мынандай температивті айнымалы құрып қояйық, басында нөлге тең. Және де оған бірді қосып отырамыз. Яғни қосып біз барлық нүктені қарап біткеннен кейін осы мәнді біздің соңғы массивке қосып отырамыз. Сонда осы мәнді қайтарамыз. Яғни жерде мен былай жазып қояйын. Print result деп. Яғни тексеріп көру үшін. Яғни бірінші шеңберді тексергенде онда 3 нүкте осы шеңбердің ішінде, екіншісінде 2 нүкте, үшіншісінде де 2 нүкте. Мұнда да жүздеп тұр екен ғой. Енді келесі есепке көшсек. Келесі есепте бізге максимум x орта табу керек. Яғни есепте берілгенде бізге k деген мәнді тауып аламыз. Яғни k деген мән ол 2-нің жоғарыда берілгенде ол 2-нің максимум битінің кішкентай саны деп тұр. Яғни біз мына бірінші 2 мысалды қарасақ, мына жерде 2-ге тең болса максимум бит, онда ол 2-нің 2 дәрежесі 4-ке тең ғой, яғни мына k-ны 3-ке тең болып шығарған. Әркез қарап отырсақ, ал келесі мысалда мына максимум бит 3-ке тең, яғни 2-нің 3 дәрежесі 8, 8-ден кіші сан ол 7, яғни қарап отырсақ, мында 7-ге теңестіріп шығарған барлығын. Бұл жерде мына бірінші мысалды қарайық. Бұл жерде әр элементтің x орын шығарады міне. Ал бірінші 4 элемент. X орын шығарып, енді оны тағы бір x орынмен есептеген кезде жауабы 3 болу керек бізде. Яғни максимум элемент 3 қой. 3 шығу үшін біз мына жерде 0-ді қою керекпіз, иә. Ол үшін мында 0-ді қояды мына бірінші элементке массивтің. Келесі одан кейін бірінші 3 элементті x ор жасап, оған да тағы бір санды x ор жасау керек. Яғни мына біздің іздейтін санымыз. Бұның жауабы 3 шығу керек. Енді келесінде мында 0-1. 0-1-ді бір санды x ор жасау керек, жауабы 3 шығу үшін. Яғни x ор жасайтын саны 2-ге тең, яғни 2-ні қояды. Соңында бізде мына бір элемент қалады өзі. Яғни оны осының өзін x ор жасау керек, оның жауабы 3 болады.
Мен қазір мәжірек қайтадан былай түсіндірейін сіздерге. Яғни бізден андай жауап болу керек. X, Y, Z. Осындай W, осындай 4, осындай жауап болу керек деп есептейік. Яғни біріншісінде X-ті шығару үшін біз мында K. Бізде максимум бит деген берілген жаңа, ол 2-ге тең болды осы мысалда. Яғни мына жерде 2-ге тең. Яғни біз былай есептеп, мысалы K-ны 2-нің 2 дәрежесі минус 1, 3-ге тең деп есептейік. Яғни мына жерде ана X табу үшін біз 0, X or 1, X or 1, X or 3, X or X тең 3-ке болу керек. Яғни біріншісінде есептеу үшін. Ал екіншісінде 0, X or 1, X or 1, X or Y, ол 3-ке тең болу керек. Ал үшіншісінде 0, X or 1, X or Z, 3-ке тең болу керек. Ал соңғысында тек бір элемент, яғни X or W, 3-ке тең болу керек. Яғни бізге табу керек. Бір сұрақ қойсаң болады ма? Бір сұрақ. Неге осы есептің өзінде берілген ба осылай? Біріншісінде толық сан мәндерді алу керек, кейінгісінде минус бір матрицаны алу керек, кейін минус бір тағы да солай. Иә. Неге сол шығарған ғой? Берілген. Бәрін сол шығарған ба? Жақсы. Міне, мына минус бірге дейін азайтып отырады әркез. Түсіндім, рахмет. Яғни бізге осы мына X, Y, Z мынаны табу керек. Осыларды тауып, осыларды массивке қойып шығу керек. Енді бұл жерде қарап отырсақ, егер X орын формуласын білетін болсақ, X орын мынандай формула бар. Яғни бізге нөмір керек болатын форма. A, X or B С-ға тең болса, A, X or С B-ға тең. Осындай негізгі форманы ұмытпау керекпіз. Сол кезде біз мысалы онда осы форманы білетін болсақ, онда қазіргі есепте біз мына есепті былай шығарсақ болушы еді. Мында 0, X or 1, X or 1, X or 3 және де мына біздің мына K бар ғой, X or K. X or K деп қоямыз да, ол X-ке тең болады. Яғни мына X пен 3-тің орнына осылай саламыз. Мына жерде Y пен 3-тің орнына осылай саламыз. X or 1, X or 1, X or K дейміз. Яғни K деген 3 деген сөзім ғой қазіргі жағдайда. Тең Y. X or 1, X or Z. Z емес. X or K тең Z-ға. Және соңында бізде 0 X or K W-ға тең. Яғни осылай енді біз мына есепті егер жоғарыдан төмен есептейтін болсақ, онда мыналардан бірінен алып тұру ол бізде уақыт көп кетеді да, осындай қайтадан қайта қайта есептеп отыру X орды. Осында біз астынан бастасақ болды да. Яғни былай. Мынау түсінікті болса, онда мен бір айнымалы қойып қояйын басында. Temporary деген. Ол менде мына массивтің бірінші элементіне тең, мысалы басында 0-ге тең. Кейін ол X or 1 болады. Кейін оған 1 деп, яғни X орды қосып отырамын осы temporary-ға. Сөйтіп бір массивке қойып шығамын да, массивтің кері ретімен шығара саламын жауабын. Яғни мына жерде басында мен K-ны тауып аламын. K-ымыз бізде 2-нің дәрежесі минус 1. Одан кейін біздің мысалы жаңағы temporary элементіміз басында ол бірінші элемент массивтағы. Және де оны біз мынандай массивімізге қосып қойдық, яғни қаны міне осы темперді мен X арасына қосып қойдық. Одан кейін уже екінші элементін баса ары қарай қоса береміз.
Bu yüzden mi birinci nene vizet olam, temporary da. Kuvvet vermesi iksor. Aşkayın. Resultatka olsa çıkan temporary da. Kamen iksor jasap oturam. Sonunda ben kalma prinsip kursiyim. Prinsip solda. Yani karangızlar, nazarde birinci barlık element alıp, odan birden az etip oturduk. Al biz aslında bu satıp, yani birinci element aldık. Yani karab oturduklar, bizim masivimiz, ona masivdim, kere reti çıkıp durduk hazır. Karasanızda bizim de birinci element aldık, na, temporary. Ona olsa k degen, yani onu 3 bin xor jasadık da, 0 tutap aldık. Ondan kiyin, oğan bir de xor kosup koyduk ya, nan tutap aldık. O bizde mana jerden temporary'ga qaytadan özün xor jasadık. Ondan kiyin osa çıkan mende k men xor jasap massivga kosup koyduk. Yani 1-ni kosup koyduk. Ondan kiyin kelesinde qaytadan aylanıp koyduğun kezde kelesi element 1-di, mana aldındagı mänge temporary'ga qaytadan kosup koyamız xor jasap. Şimdi bunu buna kamen xor jasap oturamız. Yani osa logikamen barlığın çıxarıp ötemiz. Sonunda biz özümüzdün masivimizde kere retmen qaytarsak boladı. Yani tüsünüptü mü? Ne есепте? Yani biz sonqa jaqa kamen ne inisə otarmız x sor jasap, olsalar tavıp, barda massivqa salıp çıxamız. Yani bu есепте joğardan tömen ketse, men tömenden joğara sedim da, onu kemir etmen, ya kere etmen massivte qaytara saldım.